Kazakistan'da Ulttık Gılım Akademiyası janından Jas Gılımdar Kengesi kuruldu. Onun kuramına elimizden gılımdarı Ulttık Kurultay men el prezidenti janındağı Gılım және Teknologiyalar jöndегі Ulttık Kengesinin müşeleri және Jas Gılımdar Birlestiginin төрағалары кірді. Жаңа кеңес мүшелері бүгін Алматыда алғашқы кездесуін өткізді. Ғалымдардың мүдделерін қорғау мен оларды қазақстандық ғылымды басқаруға ынталандыру жөніндегі міндеттерді талқылады. Сондай-ақ ғылыми экожүйені дамыту, жас ғалымдардың рөлін арттыру және оларды әлеуметтік қолдау жаралары туралы идеялармен бөлісті. Бүгінде Қазақстанда 22 мыңға жуық ғалым бар. Бұл жерде 4 бағытта жұмыс жүргізіледі деп анықталды. Бұл мына Ұлттық Академияның негізгі жұмысына сай келеді. Сондықтан бұл жастар кеңесі жас ғалымдарды қолдауда, оларға көмек көрсетуде үлкен жұмыс атқарады деген біздің үмітіміз бар. Аудан орталығында, облыс орталықтарында, басқа қалаларда да осы кеңестің филиалдары ашылайын деп жатыр.